Алматыдағы индустриалды аймақта кәсіп ашқысы келетіндерге арнайы жер телімі берілуі мүмкін. Бұл жеке ісін дөңгелетуге асыққандар үшін қолайлы болмақ. Осымен үшінші рет ұйымдастырылған кәсіпкерлер конференциясында индустриалды аймақтың аумағында 2-3 гектар жерді шағын бизнес өкілдеріне бөлу арқылы бизнесті қолдау ойда бар. Мұндай ұсыныс кәсіпкерлер палатасы тарапынан айтылды. Бірақ бұл тек өндіруші кәсіпкерлерге арналмақ. Жобаны іске асыру үшін шамамен 2 миллиард теңге қажет. Если мы отведем, есть возможность отвести. Біз шағын кәсіп иелеріне бухгалтерия, тауар қоймалар мен логистика жағынан қолдау болса дейміз. Осылайша бизнес өкілдеріне нарыққа көлемді түрде тауарын ұсынуға мүмкіндік туады. Басты бағыт жеңіл өнеркәсіпте. Олардың өндіріс көлемі артса, сұранысы көп тұрғындарға жақсы ұсыныс болады. Кәсіпкерлер палатасы қызметкерлері жекеменшік медициналық клиникаларға қатерлі ісікке ота жасауға тыйым салатын заңға өзгертулерді енгізу, сондай-ақ экспорттауда кедендік рәсімдеу процедураларын азайтуға қатысты ұсыныстарында айтты. Қала әкімі бизнестің қозғаушы күші екенін айтып, жергілікті билік қашанда қолдауға дайын екені тағы бір мәрте жеткізді. Енді елбасы айтқандай, біздің негізгі мақсат мына ең дамыған 30 мемлекеттің арасына кіреміз десек, ол жан жақты кәсіпкерлерді қолдау. Бюджет арқылы біз көп мәселелерді шешеміз әрине, бірақ осындай дамуға қол жеткізетін болса, ол әрине кәсіпкерді қолдау арқылы да мүмкін болады.